Алматыда 3700-ден астам көппалалы отбасы атаулы әлеуметтік көмек алуға өтініш берді. Оның 700-ге жуығына төлем жасалды. Құжат қабылдау үдерісі жалғасуда және азаматтарға электрондық қызмет арқылы жедел қызмет көрсетілуде. Айта кетейік, Алматы қаласында 14500-ден астам көппалалы отбасы болса, оның 5000-і тұрмысы төмендер санатында. Қазіргі уақытта жәрдемақыдан тыс көппалалы отбасыларды әлеуметтік тұрғыдан қолдаудың 20 кешенді іс-шарасы іске асырылуда. Мәселен, бақытты отбасы ора тұрмысы төмен тұрғындарға бір реттік қаржылай көмек береді. Сонымен қатар азық-түлік пен киім-кешек алуына жәрдем жасайды. Осы уақытқа дейін 1000-ден астам отбасыға әр түрлі деңгейде әлеуметтік әрі материалдық тұрғыдан қолдау жасалған. Жуырда бір терезе қағидасы бойынша жұмыс істейтін арнайы орталық ашылмақ. Ол жерде көпбалалы және табысы төмен азаматтарға тегін психологиялық құқықтық көмек көрсетіледі. Компьютер тілін меңгеруге, кәсіп негіздерін оқуға жәрдемдеседі. Жаңа әлеуметтік бағдарлама аясында 200-ден астам отбасыға пәтер кілттері табысталмақ. Көпбалалы аналармен болған кездесуде елбасының әлеуметтік қамқорлық шаралары кеңінен талқыланды. Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі Бердібек Сапарбаевтың айтуынша, Алматы қаласы аналарды қолдау бойынша алда келеді және оны республикаға үлгі етуіміз керек деп есептейді. Қазіргі таңда біз ойлаймыз, қала әкімшілігінің үлкен жұмыстар жасалынып жатыр. Сондай отбасыларды қолдау, әсіресе оларға мынау тұрғын үйменен, жұмыспенен, кәсіпкерлікпенен айналысына мүмкіндік жасау. Ол жерде әрине үлкен мемлекеттің енді көмегі бар, бірақ әкімшілік сол мемлекеттің көмегін пайдалана, кәсіпкерлердің, кәсіпорындардың көмегін, одан кейін сол аналардың өздерінің ұсыныстарын ескере біріктіріп жасап жатқан жұмыстары, мен ойлаймын, өте дұрыс. Осындай жұмыстар біздің елімізде көп болу керек.